Еуроодақтың халықты жұмыспен қамту және еңбекті қорғау мәселелері жөніндегі Сошекс сараптама орталығы Қазақстанмен әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруды жалғастырмақ. Орталық өкілдері еліміздің Бельгиядағы елшілігінде соңғы 2 жылда Қазақстанда атқарған жобаларын көпшілікке таныстырды. Сошекстің мамандары Алматы мен Астанадағы үкіметтік емес ұйымдарға әлеуметтік жобаларды мониторинг жасау, бағалау жүйесін жетілдіру бойынша кеңес берген. Сондай-ақ ата-ана қамқорлығынан айрылған балаларды патронаттық тәрбиелеу жүйесін құруға қатысты тәжірибесін бөліскен. Біз экономикалық, инвестициялық жобалардан бөлек азаматтарымыздың құқығын қорғап, әлеуетін жақсартуға бағытталған әлеуметтік маңызы зор жобаларды жүзеге асыруды жалғастырамыз. Осы тәжірибемізбен Орталық Азия елдерімен, аймақтағы басқа да көршілерімізбен бөлісіп жатырмыз. Қазақстан балалар үйлерінің санын азайтуды көздеп отыр. Ол үшін балаларды асырап алатын кәсіби отбасылар жүйесін құрмақ. Біз осы бағытта және мүгедектер қоғамның әлжуаз топтарын ортаға бейімдеуге қатысты мониторинг, бағалау жасап, өз тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз.